Элифосемді ішіп жүрмін. Элифосем маған ұнады. Менде сахарым 24 болатын. Сол 24-тен 7-ге түсірдім осы. Осы Элифосемнің де маған көп көмегі тиді. Басқа да дәрілер ішіп жатырмын қосымша, енді осы Элифосемді де ішіп жатырмын, мінекей. Өте жақсы, иммунитетіңді көтереді, бір жағынан қанты бар кісілерге жақсы көмектеседі. Мынау витаминдері балдардың. Балдарға да берсеңдер болады. Өте жақсы, өзім ішіп жатырмын. Мынау балдардың витаминдері. Үйде немерелерім ішеді осы витаминдерді. Мынау менің өзімнің ішіп жатқандарым. Омега 3-ді ішіп Омега тауыстық. 3-ді, Ол ішіп. Ішуге шығып. Үй ішімізбен омега 3-ді де ішіп тауыстық. Енді, мінекей, бір пачка қалды. Құдай қаласа, осы таусылса, тағы да осы өнімді аламын деп отырмын. Ауырмаудың жолын іздеңдер. Сіздер де алсаңыздар болады. Осы Элифос.